Merhaba, hayırlı kez. Саламатсыз ба, Анель, қайырлы кеш. Қалыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Шүкір, сіздер қалайсыздар? Жақсы. Так, мен көріппін, сізде көп сұрақтар келді, маған да көп сұрақтар келді. И бүгінгі тақырыпқа келсек, кішкене такой интро, да? Мен әйелдермен көп жұмыс жасаймын ғой енді. И бірақ та YouTube парақшама анда айтқандай еркек кісілер көп болды. Және де соңғы эфирден кейін көбісі біздің екеуміздің эфирден кейін көбісі айтқан, вот тоқал алу керек, вот типа бәрі мәселе шешіледі дегендей. Да? Вот сол пікір өте қызық болды. Сол үшін сіздің ойыңызды осы тақырып жайлы білгім келіп тұр. И жалпы былай келсек, вот как бы тоқал алу вообще былай айтсақ, қазақтарда бұрыннан болған ба, вообще қазіргі заманда ол сай ма, соны кішкене айтсаңыз, интро такое, да? Тоқал алу, екінші әйел алу, үшінші әйел алу, төртінші әйел алу, жалпы бұның діни негіздемесі бар. Яғни жалпы ислам дінінде төрт әйелге дейін рұқсат етіледі. Біздің ұлттық құндылықтарымыз, салт дәстүріміз діни ұстаныммен, ислам дінімен тығыз байланысты болғандықтан менің ойымша көп әйел алу сол жерден келеді. Ал жалпы одан да ертерек дәуірлерге қарайтын болсақ, в принципе, бұрынғы кездерде, яғни Европа елдерінде болсын, басқа елдерде болсын, бір еркек бірнеше әйел ала алатын болған. Біріншіден, ол кезде физический сила, физический күш басымдырақ болғандықтан, маңыздырақ болғандықтан, көбінесе әйел кісілерді қорғау, қамқорлық көрсету, жауапкершілігіне алу тұрғысынан, яғни как бы әйелдерді ала берген. Яғни бұрынғы кездерден бастап ондай құбылыс бар. Ислам дінінде төрт әйелге дейін рұқсат етілген. Жалпы қазақ салт дәстүрлерінде де бұрынғы ата бабаларымыз бұдан 200-300 жыл, наверное, бұрын кәдімгідей активно түрде бірнеше әйелді алу, бірнеше әйелді некеде ұстау үрдісі болған. Яғни ол тарихта, құбылыста, біздің болмысымызда бар нәрсе. Оны отрицать нельзя. Қазіргі заманда сізге келетін жанұялар, сізге келетін адамдар, сондай бұл жалпы мәселе деп санала ма, әлде бұл норма ретінде санала ма қазіргі заманда келсе? Вообще қазақтың болсақ. Қазіргі заманда это уже мәселе. Яғни қазіргі заманда екінші әйел алу, тоқал алу бұл проблема. Өйткені бұрынғы кезде бірнеше әйелді алуға рұқсат етілген себептер және шарттар, қазіргі таңда ондай себептер шарттар жоқ. И плюс мынаны ұмытпау керек. Мысалы, ислам дінінде төрт әйел алуға дейін рұқсат етілген, бірақ ешқашан адамдарды төрт әйел алуға шақырмаған. Бұл бір call to action емес, яғни призыв к действию емес. Ой, давайте төрт әйел алдыңдар, мықты боласыңдар, көбірек үйленіңдер, там бір әйел жетпейді, неге әлі төртеу алмадыңдар, төрт әйелді ең бірінші кім алса жәннатқа кіреді деген ондай бір призыв жоқ төрт әйел алуға. Яғни жалпы ислам мәдениетін, яғни ислам тарихына тереңірек қарайтын болсақ, сол кездегі, яғни жахилия деп айтады, надандық кезеңде бір кісі 10, 12, 15 әйелге үйлене беретін болған. Сондай бір құбылыс, сондай бір үрдістің ішінде. Және ислам діні не істеді? Яғни 10-15 әйел алып жүрген бір қоғамда, әйелдің ешқандай құны болмаған бір қоғамда, әйелді, мысалға, қыз бала туылды деп, тірідей барып көме беретін бір қоғамда, ислам оны төртке шектеді, түсірді. Мүмкін егер мәдениет қалыптасқан кезде, түсінік дамыған кезде, бірге де түсіретін болатын шығар. Бірақ яғни бұл бір мысалға қоғамда бәрі бір әйелмен өмір сүріп жүрген, одан кейін ислам келіп, жоқ, бір әйел сіздерге аз, давай төртке шығарайық деп бір көтерілу емес. Бұл 10-15 әйелден төрт әйелге түсіру, минимизировать ету. Және адамдарға максимум сол замандағы адамдардың көтере алатын деңгейінде соны жасалған. Осы бір маңызды факт ретінде ескеру керек. Яғни біздің ата бабаларымыз істеген, дінде рұқсат етілген ғой, шариғатта бар ғой деген нәрсені, бұны бір міндетті түрде орындалу керек бір ереже ретінде
қарамаған дұрыс. Біздің ата бабаларымыз да бұрын мысалға әйел кісілер әлсіз болған, әйел кісілер жалғыз болған. Одан кейін түрлі тайпалармен, елдермен, көршілермен постоянно бір соғыс, құбылыс болған. Әйелдер қорғансыз болған, физикалық тұрғыдан қорғансыз болған. И әрбір әйелдің сүйенетін бір еркісі керек болған. Енді соғыс, аңшылық, өлім қалым мәселесі постоянно актуальны болғандықтан мысалға бір әйел үйленеді, үйленгеннен кейін мысалға бірнеше жылдан кейін күйеуі соғыста қайтыс болды. Ол әйел жесір қалды мысалға, баласы бар. Не істейді? Ол обязательно бір еркісіге сүйену керек. Біреудің қамқорлығында болу керек. Сөйді амал жоқ, не істейді? Барып мысалға біреуге екінші әйелі болады. Оның ұжы сондай бірнеше әйелі бар болса, үшінші әйел болады. Максимум төртінші әйелге дейін бола алатын кездер болған. Енді қазіргі таңда ондай шарттар бар ма? Қазіргі таңда әйел әлсіз ба? Қазіргі таңда әйелді еркісіден басқа ешкім қорғай алмайды ма? Қазіргі таңда әйел жалғыз өмір сүре алмайды ма? Жоқ, ондай емес. Қазіргі таңда Құдайға шүкір заман өзгерген, мәдениет дамыған, қоғам дамыған, мемлекет дамыған. Сөйтіп қазіргі таңда біздің мемлекетіміз заңды түрде еркек болсын, әйел болсын, ересек болсын, бала болсын, әрбір азаматын қорғай алады. Сол үшін менің күйім өліп қалды, мен жалғыз қалдым, мені кім асырайды, қалай бағады, аштан өліп қалмайын ба, мені біреу зорлап кетпейді ма, алып қашпайды ма деп қорқудың керегі жоқ. Сіз өзіңіз жеке жұмыс істей аласыз, әйел ретінде үйіңіз бар, бала тәрбие аласыз, полиция бар, қоғам бар, мемлекет сізді қорғай алады. Сол үшін басқа біреуге тұрмысқа шығу деген бір қажеттілік, еркісісіз өмір сұрамау деген бір проблема жоқ. Сондықтан қазіргі таңда, яғни екінші әйел алу, үшінші әйел алу, үйлену, тоқал алу деген нәрсе жоқ. Ал жалпы тоқал алып жатқандарға қарайтын болсақ, яғни мысалға примерно мен таныстардың арасында бар, былай естейміз, көреміз, тоқал алып жатқандарға қарасақ, өкінішке орай ондай бір жесір қалып қойған бір әйелді алды, 50-60-тағы жалғыз бір кемпірді алды, анау бір қаланың шетінде Времянкада жеті баласымен қиналып жүрген бір әйелді некелікке алды деген естімейміз. Тоқал деп алатындар обычно өзі 50 жаста, әйелі 45 жаста болса, болатын болса, яғни 20 жасар, 25 жасар, 30 жасар, өзіне 10 жас, 15 жас, 20 жас кіші жас келіншектерді алады. Яғни ол жерде былай айтқан кезде тоқал алу қазіргі таңда жалпы тоқал деген сөз қоғамда негативті бір ой елестетеді. Тоқал деген сөз естіген кезде бұл не? Андай біреудің көңілдесі жас, тоқалдың портреті қандай? Өзінен үлкен жас, 10-15 жас кішкентай, қол бос болған кезде, уақыт босаған кезде көңілдес уақыт беретін және жыныстық қарым қатынас қажеттіліктерін қосымша қанағаттандыратын бір адам. Оның ресми официальный ешқандай бір статусы жоқ, тек қана мен келе жатырмын, мен қазір боламын, мен ертең келемін, мені күтіп ал, мені шығарып сал деп барып көңіл көтеру үшін өткізетін адам. Яғни бұл равно тен is equal to кім болады? Проститутка. Да. Яғни. Это как-то так очень неожиданно. Потому что ондай әйелдерге барған кезде де ешқандай айырмасы жоқ. Любовница, проститутка, көңілдес, да, мысалға мен келдім, кеттім, сен күте тұр, мен барып келейін, ешқандай официальный атың жоқ, еш жерде оны ресми түрде көрсете алмайсың, ешқандай оны заңды түрде бекіте алмайсың, тек қана уақытша барып көңіл өткізетін адам ойға келеді көп жағдайларда. Және жалпы қоғамда тоқал алатындарға және тоқал болатындарға өте үлкен негатив, өте үлкен агрессия, өте үлкен айыптау, кінәлау бар екенін ескеру керек. Мына жерде енді тақырыпты екіге де бөлуге болады. Еркісілігі айтатын әйелдерге, да, то есть екі бөлек пікір болады ғой мына жерде енді. Маған да көптеген пікірлер келген, мен таң қалғаным, да, көптеген адамдар естіп тұрмын ғой, да, нормально? Иә, естіп тұрмын, айтайын. То есть әртүрлі пікірлер бар осы мәселе жайында, ну, то есть разные, да, то есть біреулер қолдайды, біреу қолдамайды, біреулер барам болғын келеді, маған бір әйел адамда жазған. Анель, даусыңыз жай шығатыр, даусыңыз жай шығатыр. Қазір естіп тұрмын ба? Ай, қазір жақсы шығады, жай шығады.
Что мен сізді енді. Так, нормально. Екі түрлі пікір бар дедіңіз, айтамыз. Да, да. То есть, кейбіреу, мысалы, кейбір әйелдер, бүгін маған бір кісі жазған, мен кішкен таң қалдым. Айтап, мен тоқал болғым келеді, дейді бір әйел. Себебі, күйеуі маған көп көңіл бөледі, дейді. Тоқал болсам. То есть, значит, күйеуі көңіл бөлмейді, а так, как будто тоқал болса, көңіл көп бөледі дегендей. Сондай бір, өзіме де бір таң қалатын пікір келген, да? Кейбіреу, конечно, там, мен болмаймын, деді. То есть, как будто бы, ну, сондай тоже, да, пікір бар, қызық. Енді былайынан келсек, вообще, по факту, менің түсінгенім, ну, как бы, сіз маған айтыңыз, да, шынымен солайма, солайма, емес пі. Көбісі хотят, да, ну, как бы, хотят, но не могут дегендей, да? Көбісі кім, еркісілер ма, еркісілер ма? Да, еркісілер, конечно, еркісілер. Скажите, еркексі бойынша, потому что маған, как бы, складывается впечатление, да, ну, как бы, такое, что көбісі как бы хотят, брак не каждый может дегендей. Сон бұл шын ба или нет? Вот еркек басы мен айтыңызшы, еркексі ли? Интересно. Ну, ондай нәрсе бар, яғни, еркісілердің барлығы емес, бәріне топырақ шашпырақ қояйық, әртүрлі адамдар, бірақ әртүрлі адамдар бар, бірақ көбісі дейтін болса, көбісі ретінде қарайтын болса, өкінішке орай ондай тенденция бар. Яғни, өйткені адамның нәпсі, яғни, похот орысшасы, шек жоқ, ограничение жоқ. Яғни, бір әйел, екі әйел, үш әйел, там, ай сайын бір әйел, жыл сайын бір әйел, қаншалықты көп әйел болса, одан оған бір конкретный бір шектеу жоқ. Яғни, әрбір жана әйелмен, әрбір жана қарым-қатынаспен, мен жасарам, мен мықты болам, мен басқаша бір сезімдерге ие болам, басқаша бір көзқараста болам, басқаша бір ләззат алам, удовольствие алам деген фантазиямен әйелдердің артынан көп жүгіреді. В целом, по статистике, мысалға, көзге шөп салатын, көбінесе еркісілер болды, әйелкісілерден көрі. И көбінесе, әсіресе, жыныстық тұрғыдан, нәпсі құмарлық, еркісілерде басындырақ болады. Мысалы, біз жаңалықтарда, там, әйел еркекті зорлап кетті деп естімейміз. Бірақ еркісі әйелді зорлап кетті деп естиміз. Әйткен, ойындық жыныстық тұрғыдан қозуы, нәпсі құмарлығы, әйелге зиян келтіретінде, әйелді өзің қалауынан тыс жыныстық қарым-қатынасқа мәжбүрлейтінде, ондай бір нәпсі құмарлық бар. Сондықтан бұл жерде еркісілердің, яғни көбісі екінші әйелім болсын, үшінші әйелім болсын деп қалайды. Қалайды, бірақ кейбіреулері сол мүлдем қаламайтын еркісілер бар, оларды сыйлаймыз, құрметтейміз, олар әңгімеден тыс, бәріне топырақ шашпаймыз, бірақ қалайтындардың ішіндегілер бірнеше топқа бөлінеді. Біреулер қалайды, я басқа әйел болсын, бірақ өзін не істейді, ақылмен тоқтатады. Жоқ, құрсын, тыныштық керек, бір әйелім бар, мен оған сөз бердім, адал болуым керек, көзіне шөп салмауым керек. Яғни, в принципе, яғни, one life демекші, бір әйелмен бір өмір сүруге болады деп қарайды. Екіншілері қалайды істегісі келеді, бірақ жағдай келмейді. Яғни, өйткені екінші әйел бұл дополнительный всегда расход, дополнительный всегда энергия, дополнительный всегда нерв, и психологически, и морально, и материально адамды шаршататын нәрсе. Сосын қалайды, сол қалаумен қалып қояды, қолынан дым келмейді деді. И басқа категория, бұлар қалайды, қолында бәр мүмкіндік бар. И кейбір кезде әйелімен әйелі хабары бола тұра алады, кейбір кезде әйелі хабары болмай, без ее ведома тоже алады. Үшіншілер, әйелінің келісімен алатындар бұл жерде как бы болемене нормально қарсылану мүмкін, бірақ әйелім естісе ренжейді, ажырасады, мен әйелімді семьямды жоғалтқым келмейді, бірақ екінші әйелді де қалаймын. Не істеймін? Сөйтіп барып, байқын кезде секретіне үйленіп алады, семья ашып алады, сөйтіп бұланды параллельні екі өмір сүретін еркісілер бар. Бұлар төртінші категориядағы адамдар. Ең адамға ауыр тиетін да осы төртіншісі. Өйткені бұл рано или поздно бәрбір естіледі, бәрбір білініп қояды. Мен даже ондай клиенттерім болған, который 16 жасар қызы әкесін
қалада паркта басқа бір әйелмен кішкентай баласымен көріп қояды. Барып шоке, түсінбейді менің әкем жас әйелмен үш орталарында бала бар, не істеп жүр паркта? Ол әйел кім, қайдан пайда болды? Бұл мамасына айтады, мамасы ашуланады, разборка жасайды, одан кейін ер кісі айтады, я менің осынша жылдан бері параллельный семьям бар, ол жерде балам бар, ол да мен семьям. Ең ауыр тиетін нәрсе, ең қатты былай айтқан кезде психологиялық соққы беретін нәрсе осы. Өйткені төртінші группада не бар? Адамның сенімін жоғалту мәселесі бар. Иә. Сен, может быть, даже осы 6-7 жылдың ішінде тоқал туралы сөйлестің, көзге шөп салу туралы сөйлестің, әңгімелестің, күйеуін сен бетіне қарап, я, ол дұрыс емес, оңбағандар неге өйтеді деп айтып жүрді. И мына жерде батыстан 7 жылдан кейін, 6 жылдан кейін қарайсың, 3-4 жасар баласы бар, басқа бір әйелі бар. Ең ауыр тиетін нәрсесі осы. Ата көбісі қалай деп. А вообще, вот так психология тұрғыда, вот сізге сондайлар келсе, ну, это кішкене басқа тақырып енді, ну, просто интересно. Ары қарай адамдар, вот әйел адам, сенім жоғалған соң, семьяда тұра бере ма, или көбінесе ажыраса ма? Ну, бізге келген клиенттермен, біз қалай жұмыс істейміз, ситуацияны қабылдап, ары қарай осымен қалай өмір сүруге болады. Осы белгілі бір психотерапия курсынан өткіземіз. Яғни желательно ер кісілер мен әйел кісілердің бірге қатысуы, бірге болуы. И содан өткеннен кейін ер кісі бір тарапты таңдау керек. Яғни өткені қазіргі қоғамдағы әйелдердің күйеуін біреумен бөлісу деген түсінік, ондай бір ой ол мүлдем жоқ. Сол үшін бөлісе алмағандықтан, я, күйеуімді қайта қабылдауға дайынмын, я, күйеуімнің сол жүрісін кешіруге дайынмын, окей, жақсы, ол жерде бала бар, баланың кінәсі жоқ, материалына оған көмектесін, оған да көнеді, бірақ ана елге бармасын, ана елге сөйлеспесін, ана елмен араласпасын, оны қабылдай алмайды, оны қабылдау өте қиын. Окей, түсінікті, рахмет. Маған бір қызық, орынды бір сұрақ келген. Бір әйел кісі да сұраған, тоқалды тек әйеліне көңілі толмағанда алады ма дейді? Жоқ. Яғни тоқал алған кезде, я, бұл актуальный сұрақ, маған хабарласқан, маған келген, көмек сұрап келген әйелдерде, яғни клиенттермен жұмыс істеген кезде өзін кінәлау сезімі болады. Чувство вины, значит, мен дұрыс әйел боламадым, значит, мен оның көңілінен шыға алмадым, значит, менде что-то не то. Поэтому ол сырттан басқа әйел іздеп кетті, сырттан басқа біреумен тұрып кетті, сырттан басқа семья құрып кетті деген бірақтан кезде өзің кінәлік сезім бар. Жоқ, бізді тыңдап атқан бүкіл тыңдармандарға мен ашық түрде айталам, күйеуіңіздің басқа әйелмен жүріп кетуі, көзге шөп салуы, басқа әйел, басқа семья алуында сіздің ешқандай кінәңіз жоқ. Кінәңіз жоқ. Неге? Егер сіздің бойыңызда күйеуіңізге ұнамайтын, қаламайтын, жағымсыз бір әдетіңіз, бір әрекетіңіз болатын болса, оны күйеуіңіз ашықтан бетіңізге айту керек. Соған байланысты екеуіңіз жұмыс істеуіңіз керек. Ақыр болмаса психологтан барып көмек ала аласыз. Яғни егер маған әйелімнің бойында бір нәрсе ұнамады, мен тоқал ала салдым. Әйеліне күйеуінің бойында бір нәрсе ұнамай қалды, барып басқа еркекпен жүре салды. Осындай логикамен әрекет ететін болса, бізде семья деген нәрсе қалмайды. Сол үшін ол сіздің қателігіңіз, яғни себептер көп болуы мүмкін, неге басқа кісіге кетіп қалды, но точно сіздің кінәңіз емес, ол жағынан өзіңізді қинамаңыз. Все, рахмет. Тағы да бір сұрақ. Тоқал алған еркек әйелдерге тойып шошандағанын қояды ма? Қоймайды. Қоймайды. Қойғанда былай қойғым мүмкін енді. Қартайып, физиологиялық жағдай келмеген кезде, шаршаған кезде, әлсіздеген кезде олай қойғым мүмкін. Үйте, бұл қалай қойу? Бұл асознанно, саналы түрде, дұрыс емес, былай істемейін, қояйын емес. Шамасыз келмегеннен кейін амал жоқтан қояды. Ал ондай қоюдың пайдасы жоқ. Да. Оны қойғаннан кейін саналы түрде қою керек. Сол үшін осындай жеңіл жүрісті әйел деп айтамыз ғой көбінесе, бірақ жеңіл жүрісті еркектер де айтуға болады. Яғни жеңіл жүрісті еркектер әрбір, былай айтқан кезде, юбканың артынан жүгіретін, әрбір әйелге көзін салатын,
постоянно қасындағы әйеліне көңіл толмай басқа біреулерді ойлап жүретін, басқа біреулермен қарым-қатынас құрып жүретін еркектердің нәпсісі ешқашан тоймайды. И в принципе өмірдің мән мағынасы, смысл адам ретінде мән мағынасы бұл ішкі қалаулардың артынан жүгіру емес. Ішкі қалауларды реттеп, мен мынаны қалаймын, мынау болады, мен істеймін. Мен мынаны қалаймын, бұл болмайды, мен істемеймін. Сөйтіп сол рамкалардың ішінде өмір сүрген кезде біздің жануарлардан айырмашылығымыз болады. Әйтпесе тек қана жануарлар ғана өзінің ішкі хотенияларымен, ішкі қалауларымен әрекет етеді. Оларда ешқандай ұялу, қысылу, дұрыс, дұрыс емес, күнә, харам деген түсінік жоқ. Бәрін қалағанша жасай береді. Егер адам да солай өмір сүретін болса, онда өкінішке орай жануардан ешбір айырмашылығы жоқ. Түсіндім. Рахмет. Жауабыңызға. Потом мынандай бірнеше пікір комментарий келген, мен тоже сізден сұрайын деп едім, қызық. Кейбір әйелдер айтады, мен айтам күйеуіме ал деп тоқалды. Кейбір әйел айтады, мен еще айтады, мен таңдап берер едім дейді. Вот сол ситуация маған кішкене түсініксіз. Вот психологиялық тұрғыда әйелдер солай не үшін айтады? Вот маған кішкене. Вот интересно, ал или ал перин саған деп гендер, или таңдайын. То есть кейбір адамдар, как раз таки мен байқағаным, күйеулері керек емес дейді сонда кезде. Ну, как бы, все нормально дейді, да, оларға. Бірақ әйелдер, да, получается, әйелдерден, да, происходит. Бірнеше рет есті, да, ол, бүгінде жазды бірнеше әйелдер. Это вообще как-то психология тұрғыда бір... есть какое-то объяснение? Да, конечно, очень просто. Тут екі себеп бар. Бір, күйеуін жақсы көрмейді. Поэтому қызғанбайды. Поэтому я ала бер, давай жақсы кете бер. Сен главное маған ақшаңды бер, жағдайын жаса. А кіммен жүресің, не істейсің маған бәрі бір. Потому что мен сені жақсы көрмеймін. Сен маған қадірлі емессің, сен маған қымбат емессің. Сол. И екіншісі, это самооценкасы төмен әйелдер. Самооценка, мен өзімді бағалау самооценкам төмен. Сол үшін мен лишь бы сені жоғалтып алмау үшін, сенсіз қалмау үшін, сенің әр нәрсеңе көз жұмуға дайынмын. Самооценкасы төмен әйел, я мен сені бақытты қыла алмадым, может, ол сені бақытты қыла алады, давай соны көрш. А болмады ма, давай үшіншісін көрш. А ол бақытты қыла, давай төртінші көрш. Самооценкасы төмен әйелдер. Самооценкасы төмен әйелдер ғана айтады. Яғни, мен сені бақытты қыламын, давай мен саған біреуді тауып берейін, может, ол сені бақытты қылады. Яғни, өзіне сенімді, өзін жоғары бағалайтын, өзін сыйлайтын, құрметтейтін әйел ешқашан бұндай әрекетке бармайды. Егер күйеуі қандай да бір нәрсеге көңілі толмайтын болса, бақытсыз болатын болса, онда ол әйел өз-өзімен жұмыс істейді. Мен сені бақытты қыла алайын, біз екі дүниеде де бірге боламыз деп келістік. Сол үшін қарым-қатынас бойынша жұмыс істейміз. Керек болса, білмеймін, мысалға, сіздің инбилдинг түрлі курстарға қатысам, өзімді жетілдірем, дамытам, білмеймін, бір фитнесқа барам, сұлулық салондарына барам, сөйтіп, күйеуімнің көңілінен шығам, отбасымды сақтап қалам, соған қарап әрекет етем. А басқа бір әйел тауып берем, мен бақытты қыла алмадым, басқа біреу бақытты қылсын. Яғни, бұл сен самооценкасы төмен, жауапкершіліктен қашатын әйелдердің психологиясы деп айтар едім. Өте қызық, рахмет. Да, действительно. И поэтому андай, кейбір әйелдер осы екі себепке жатпайды, бірақ басқалардан естіп алады, ей жарайды, рұқсат бере сал, ей жарайды, ала берсін, ей алса да сен біріншісің ғой, сен бәйбішесің ғой деп түрлі псевдопсихологтармен түрлі өтірік ақыл айтатын блогерлер тыңдап алады да, и ондай қателіктер жасайды. Құрметті оқырмандар, яғни тоқал, екінші әйел әңгімесі басталған кезде, біріншіден бұл шуткамен басталады, бастапқыда. Одан кейін приколмен басталады, одан кейін әңгіме болады, одан кейін а может быть деген сөздер болады. Яғни бірінші шутка, бірінші приколда осыны отырып тоқтату керек, ашық түрде сөйлесу керек. Так, тоқта, сен екінші әйел іздейтіндей, қарайтындай, ойланатындай, саған не жетпей жатыр, саған не керек. То есть не так, чтобы там наехать, поругать, там жанжал шығару үшін емес, конкретно, яғни бұл не? Сондай. И сол тұрғыдан қараған кезде, яғни бұл жерде әйел өз-өзімен жұмыс істей алады, сөйтіп ешқандай тоқал-моқалсыз өзінің как бы
күйеуіне жететіндей болады. Яғни бұған байланысты пайғамбарымыздың қызық хадисі бар, жақын мен естіген кезде таң қалғам. Айтады, егер дейді көшеде далада басқа бір әйелді көріп ұнатып қалсаңыз, онда әйеліңіздің қасына барыңыз, онымен бірге болыңыз дейді. Бір әйелдің бере алатынын екінші әйел бере алады. Яғни, то есть басқа әртүрлі әйелдерден әртүрлі ләззат алам, әртүрлі опыт алам деген нәрсе жоқ. В конечном итоге жыныстық қарым-қатынастан ер кісінің алатын ләззаты бір, оны әр әйелден алады. Яғни, осы басқа бір әйел іздеудің керек жоқ. И плюс мынамен толып тұруға болады. Яғни, не бывает некрасивых женщин, бывают неухоженные женщины. Яғни, тоқал алуды ойлап кететін ер кісілер көбінесе әйеліне көңілі толмайды, әбіржіп кетеді, семіріп кетеді, постоянно раздраженный болады, нервный болады, сөйтіп үйге келген кезде постоянно әйелінің көңіл күйі болмайды. И көше, дала, сөйтіп барып біреуді тауып алады. А, ол жерде андай, как бы тыныштық, спокойствие, райское местечко. Вау, тоқал деген күшті екен. И тоқал болған әйел, конечно, енді үйленген жағдайы бар, еркек тапқаннан кейін алдында служанка сияқты жүгіріп жүреді ол. Қалғанда сен әйел де болмайды. Жүгіріп жүреді, пока сіз өзіңізге үйлендіріп алмағанша, ажырастырып алмағанша, жүгіре береді ол. Главное, ақша беріп тұр, болды. За как бы услуги. И солай тоқал алуды қалайды. Мына жерде мынаны қарау керек. Әйеліңізге жағдай жасасаңыз, яғни бізді тыңдап жатқан ер кісілер де аз емес, әйеліңізге жағдай жасасаңыз, яғни қызметші алыңыз, үйге көмекші алыңыз, үй шаруаларымен көмектесіңіз, әйеліңізге эмоционалдық тұрғыда жақындық көрсетіңіз, комплимент айтыңыз, әйеліңіздің самооценкасының көтерілуіне атсалысыңыз, сол кезде әйеліңіз үйде ухоженная, красивая, с хорошим настроением, при параде күшті болып жүреді да, и постоянно сізді күлімсіреп күтіп алады, күлімсіреп шығарып салады. Ал ер кісілер көбінесе не істейді? Үйдің шаруасын бәрін әйелге жүктеп қояды, өздері көшеге кетеді и келген кезде әйел там үйде үш бала, төрт балаға қарау керек, ата енеге қызмет ету керек, туысқандарды күту керек, үйді жинау керек, посуда жуу керек, күніне үш мезгіл тамақ істеу керек. Соншама шаруаны істен кейін кешке қарай әйел шаршайды, физически шаршайды, психологически шаршайды, морально шаршайды. Одан кейін мына әйел что-то шаршап кетті, қартайып кетті, қойшы басқа біреуін көрейін, басқа біреуін іздейін деп көздері сыртқа кететін болады. Ондай жолға еш барудың керек жоқ. Әйелге жағдай жасаңыз, ол да как бы жасарат, құлпырат, и сізді басқа әйел іздемейтіндей қылып көңіліңізден шығатын болады. Ой, рахмет, классно. Енді әйелдерді алсақ, конечно, вот как кеңес ретінде әйелдерге это в любом случае, да, развитие, өз-өзін күтіну, өзіне қарау. Бұл жер көптеген әйелдер байқағаным, кішкене бәрі күйеуім үшін, бала үшін деп өзін көбісі байқағаным, да, өздерін екінші орынға қояды, или үшінші орынға қояды, да. Я думаю, это тоже как бір себептің бірі, да, то, что күйеуі уже автоматически как-то, то есть, как сказать, мынандай ситуацияларда әйелдерге де просто так берілмейді ғой, мысалға, да, олар уже өздері осы күйеуім уже тоқал дегенде уже сразу бір сигнал, как red flag, да, красный флажок, значит, бірдеме жасау керек, да? Иә. Yeah. То есть, как бы, бірдемені өзгерту керек дегендей. Mm-hmm. Да? Вот yeah, в этом yeah, плане. Yeah. Дұрыс айтасыз, Анель ханым, яғни ол жерде әйел кісі еш қашан айтады ғой, фанатизмнің любой түрі қауіпті. Что религиозный фанатизм, что политический фанатизм, что семейный фанатизм. Яғни ойбай күйеуім там құдайымдай көремін, ойбай балаларым там періштедей көремін емес. Адам семья, күйеу, әйел, бала шаға деген кезде ешқашан өзін ұмытпау керек. Өзін дамытып отырған кезде, өзін жетілдіріп отырған кезде, өзіне жеке уақыт бөле алатын кезде сіз күйеуіңізге қызық боласыз әйел ретінде. Сіз балдарыңызға қызық боласыз. Сіз ешқашан басқа біреуге эмоционально тәуелді болмайсыз, самое главное. Сіз постоянно өзіңіздің көңіл күйіңізді көтеретін қосымша ресурстарға ие боласыз. А так сіз постоянно өзіңізді күйеуге ғана беріп қойған кезде сіздің эмоциональный ресурсыңыз тек қана күйеуіңіз. Күйеуіңіздің қабағы түйілсе, сіз ренжіп қаласыз. Күйеуіңіз күлсе ғана сіз күлесіз. И соған ғана тәуелді болып қаласыз. Егер одан басқа саморазвитие, личностный рост, спорт, оқу, образование, жұмыс, бизнес, кулинария, хобби, әртүрлі нәрсемен айналысатын болсаңыз, онда бір ресурсқа ғана байланып қалмайсыз.
күйеуіңіздің көңіл күйі болмаса да сіздің көңіл күйіңіз жақсы бола береді, потому что басқа жерден сіз ресурс аласыз. Яғни осы тұрғыдан яғни сіздің жасап жатқан жұмыстарыңыз, соған байланысты түрлі марафондар, тренингтер, курстар мысалға, бұлардың барлығы керекті, маңызды деп ойлаймын, өзімізді жан жақты дамытып отыруымыз керек. И бұл даже тек қана әйелге де қатысты емес, яғни қазір отбасында бұл ер кісіге де қатысты нәрселер. Өйткені белгілі бір уақыттан кейін күйеуіне көңілі толмайтын әйелдер де болады. Яғни бұл біздің темамыздан тыс нәрсе, но екі жаққа да бұны ескерту ретінде айту керек деп ойлаймын. Иә, иә, да. Келесем. Бір сұрақ келген, оны бір жағынан қызық сұрақ, бір жағынан как будто бы, ну, жауап беру керек сияқты. Мне кажется, жас жігітті жазған сияқты. Неге бірінші әйел қарсы болады дейді? Неге әйел екінші әйелге қарсы болады ма? Да. Яғни, ну, ол жерде элементарно это біріншіден қызғану. Яғни, адам жақсы, маған айттым ғой мысалы, жақсы көру. Сіз жақсы көрген адамыңызды басқалармен бөліскіңіз келмейді. Қарсы болатын сіз жақсы көргеннен. Одан кейін әйелдерде иелену сезімі қатты дамыған. Иелену чувство собственности, яғни менікі, менің күйеуім. Онымен ешкіммен бөліспеймін. Яғни бөліскісі келмейді, сол үшін басқа әйелге қарсы болады. Үшіншісі, кейбір әйелдер күйеуі басқа әйелмен жатқанын естіген кезде, білген кезде, сезінген кезде жиіркенеді. То есть отвращение пайда болады, сен басқа бір әйел кісімен бірге болдың, соның төсегінде болдың, соған қасында болдың, соған тидің, мысалы, даже жуынғанның өзінде, соны ойлаған кезде тітіркенеді. Одан отвращение пайда болады. Яғни бұл жерде еркектер де солдай болып. Еркектер де солдай. Әрине, әрине, әрине. Самый такой, наверное, ең такой ең банальный пример, прием, бұл өзіңізді салыстыру, яғни. Қай еркек айтылады, мен әйелімді бөлсем, басқа бір күйеумен болсын, басқа бір жігітпен болсын. Жоқ. Яғни даже мәселе ар намыста емес, мәселе психологиялық тұрғыдан қалай ол менің әйелім. Егер мен әйелім басқа біреумен бөлісетін болса, мен өзім менің әйелім деп айта алмаймын, біздің әйеліміз деп айта аламын. Яғни әйел де күйеуім бөлісетін болса, өзі менің күйеуім деп айта алмайды, біздің күйеуіміз деп айта алады мысалы. Иә. Менікі деген түсінік қалмайды да. Ал менікі деп болған кезде, значит ол яғни общий. А любой общий нәрсеге отношение қандай болады? Неуважительный болады. Общага дейді ғой мысалға да. Общаковский дейді мысалы. Ішкімдікке емес, что попало істе, как попало пользуйся, керек емес кезде тастап кетті. Поэтому общий болған нәрселерге отношение де сондай болады. Яғни бұл жерде ер кісі больше теряет даже, можно сказать. Просто қызық та сұрақ, то есть как будто бы, ну, со стороны, да, былай қарасақ, еркек болса это типа норма, а әйел болса типа, ну, а что тут такого сияқты, да? Ну, такое впечатление. И көп ер кісілер өздерін мынамен алдайды. Психология сол нәрсе бар, что женщины, әйелдер однолюб болады. Яғни бір рет біреуді жақсы көреді. Ер кісілер многолюб болады. Анатомнанты параллельно жақсы көруі мүмкін. Басқа әйелді жақсы көру, мына әйелді жақсы көруге кедергі емес. Мен мына анатомнанты жақсы көремін деген ойда болады. И сол тұрғыда, ну, как бы мен сенің қасындамын ғой, сенімен біргемін, жағдайымды жасап жатырмын, көмектесіп жатырмын, бәрін беріп жатырмын. Чем проблема бар? Басқа әйелмен де солай болайын деп ойланады. Бұл қате түсінік. Бұл қате түсінік. Өйткені мәселе тек қана олай жақсы көруде емес. Егер сіз өзіңіздің концентрацияңызды, фокусыңызды, вниманияңызды бір кісіге беретін болсаңыз, сезімдеріңізді жан жаққа шашпай, онда ол махаббат, ол сүйіспеншілік күшті болады, мықты болады. Егер сіз сүйіспеншілігіңізді жан жаққа тарататын болсаңыз, онда барлығы әлсіз болады. Егер сіз мысалға мәселе жарайды, қазір сіз жассыз, жарайды там ақшаңыз бар, жарайды может быть жағдайыңыз бар, может себе это позволить деген сияқты, но айналып келген кезде, қартайған кезде кіммен қаласыз? Қартайған кезде кімге керек боласыз? Ауырған кезде сізге кім қарайды? Әлсіз болып бәрін жоғалтып, жағдайыңыз болмай қалған кезде қасыңыздан кім табылады? Қарым-қатынастардың бәрі натянутый болғандықтан не істейді? При первой же проблеме, при первой же возможности бәрі тастап кетеді. Ал когда сіз бүкіл сүйіспеншілікті жан-жаққа шашпай, бір жаққа фокусировать етіп, бір жаққа бұрмалап, бір адамға бағыттайтын болсаңыз, онда осы сүйіспеншілік, махаббат, сый, құрмет сезімі сізді жақсы күндерде де, жаман күндерде де бірге болуға көмектеседі. Да.
Поэтому долгосрочная перспектива ойлаған кезде, мен бәрін жақсы көре алам деп, ішіңіздегі сүйіспеншілік сезім жан-жаға шашпай, мен бір адамды жақсы көрем, екі дүниеде де, жақсы күнде де, жаман күнде де, сонымен болам деп бағыттау керек. Классно, классно, рахмет. Давайте сұрақтарды көрейік, да? Комментариймен ашып қояйын. Көрейік, яғни, кісілер... мен бір нәрсе айтып кетейінші, пока... Давайте. Өйткені маған оқырмандардан енді бірнеше комментарий сұрақ келді. В принципе, көбісін біз даже бірге талқылап тастадық. Но мына оқырманның мына сұрағы маған қызық болды. Тоқалдан, тоқал мәселесінің бала психологиясына әсері. Точно. Я думаю, өте қызық. Маңызды мәселе. Өйткені жарайды, мен еркекпін, мен әйелмін, түсіне салмады, қаладық, жыныстық қарым-қатынас, анау, но бала бар ортада. Да. Психология қалай әсер етеді. Бірінші әйелінің балдары, мысалы, папамыздың басқа семьясы бар екен, басқа әйелі бар екен, естігенде. Әкеміз әйелімізге, мамамызға адал емес екен, естігенде. Бұл ер кісілерге деген сенімді азайтады. Значит, ер кісілерге сенуге болмайды, олар пастай любой момент лақтырып кетуі мүмкін, тастап кетуі мүмкін, басқа әйел іздеп кетуі мүмкін деген ұстанымда болады. Психологиялық тұрғыдан балалар, қыз балалар бұдан өте қатты әсерленеді. Ал ұл балалар семья ондай маңызды институт емес екен. Қаласам, ішім пісіп кетсе ауыстыруға болады екен. Если что, әйел напрягать етіп атса, басқа әйелге бара салуға болады екен деген ой қалыптасады, психология қалыптасады. Мысалы, тоқал алған ер кісіге қараңыз, міндетті түрде әкесінің немесе атасының, то есть семьясында тоқал алған немесе басқа әйелдерге барып жүрген любовницалары болған историялар естуге болады спокойно. То есть шаблон бұл не істейді, қайталанады. Психологиялық тұрғыдан балалар бұдан өте қатты әсерленеді. Кейбіреулер суицидке дейін бару мүмкін. Яғни, потому что әке, семья деген институтқа сенім, байқан кезде на глазах қада рушится, адам өмір сүргісі келмейді. Қатты депрессияға түседі балдар. Ал тоқалдан туылған балдар, бұлар постоянно бұлардан комплекс неполноценности болады. Өйткені оларды ешқашан ер кісінің семьясы қабылдамайды. Өйткені міні біздің келін, міні біздің немере, а все эти вот полукровкалар, если можно так говорить, басқалардан туғандар келгендердің барлығы, олар не в счет. Даже мысалы наследство бөліскен кезде оларды ескермейді, бір жиын тойларға оларды шақырмайды, оларды күтпейді, ол немерелерге сыйлық бермейді. Мысалы бірінші әйел, екінші әйел балдары бір жерге жиналып қалса, жиналып қалған өзінде жоғары бірінші әйелдің балдары всегда жоғарылап көрінеді, екінші әйелдің балдары всегда төменсітілетін болады. Осы тұрғыдан қараған кезде бала психологиясына бұл постоянно кері әсер етеді и осындай комплекстерге алып келеді. А вот, допустим, просто мен білетін кейбір енді клиенттерден көп естіп тұр ғой, енді көп деген сондай, когда ситуациялар, когда балаларын да нормально қабылдайды и как бы екінші әйелін де нормально қабылдайды. Это редкость, да? То есть это вообще редко. Это редкость, и это возможно только тогда, когда бірінші әйелмен очень негативные, натянутые отношения. А любить два... Итак, ажырасатын халге келіп атқан кезде, значит, басқа біреу. Все, тогда это, можно даже единичный случай, что прям полноценно қабылдайтындай. Просто на жерде понятное дело то, что екі әйел бір-біріне, қарым-қатынасы онша болмайды, явно. Само собой. Балалардың бір-біріне деген қарым-қатынасы нормально болса, это тоже редко. Это невозможно. Невозможно, да? Это невозможно. Это в основном такое случается, когда есть такой, сильный фактор, как деньги. Состоятельные, кісілердің балалары материалдық тұрғыдан әкесіне тәуелді болғандықтан, қаласа да қаламаса да, ұнаса да ұнатпаса да, басқалармен қарым-қатынас құруға мәжбүр болады. Ондайлар араласады. Но ондай бір искренне жақсы қарым-қатынас құру өте қиын, почти мүмкін емес. Тут даже родные братья и сестры көп жағдайларда бір-бірін түсіне салмайды. Бір анадан, бір әкеден туғандар.
А басқа біреуден ол жерде там вообще өте қиын. Яғни ондай бір ситуациялар өте сирек кездеседі. И там детально қараған кезде көптеген нюанстар бар екенін көруге болады. А вот как пример алсақ, там арабтардын мемлекеттерінде, там же это вообще как бы часто, ну как бы, олардың психологиясы өзгеше ма бізге қарағанда, или все одно и то же ма, бәрібір? Адам тұрғысынан барлығы одно и то же. Mm-hmm. Бірақ қоғам тұрғысынан, когда вас общество к этому принуждает, общество этому способствует, и вы не можете против общества пойти, тогда сүскінесіз. Ну, прям бір ад души, күшті, бақты, армандап, мә, бір 15-ші айыр болғаным, қандай күшті болды, су жизнь об этом мечтала, все детство этого хотела, деген нәрсе таба алмайсыз. Я онда 2-3-4 айыр алады, яғни шариғатқа сүйеніп, әйелдер үйленеді, но қатты бір қалап, армандап, ансап, яғни әйелдің ішіндегі қызғаныш сезімі ішіге жоғалтпайды. Ол араб болсын, қазақ болсын, орыс болсын, еврей болсын, ол ішіге кете алмайсыз. Угу. Ой, классно вообще, такой интересный эфир. Давайте сұрақтарды көрейік. Так. Так, вот, мен енеме вообще ұнамаймын, пысық келін емеспін, физически шаршап қалам қонақ күті үй шаруасына. Содан муж екінші әйел алам деді, мен келістім. Бұл мәселені осылай шешкен дұрыс, дұрыс па муждың, күйеуінің? Дұрыс емес, дұрыс емес. Екінші әйел алғандан гөрі, өзіңізге қызметші алыңыз, көмекші алыңыз, нянька алыңыз. Мен, в принципе, ондан нәрселерді қолдайым. Әне, менің ойымша, все, что можно делегировать, нужно делегировать, чтобы оставалось сил и энергия на то, что нельзя делегировать. Мысалы, а сіз не істеп атсыз? Не, чтоб үй жинау, қонақ күту, басуда жуу, сол жұмыстар бәрін басқа біреуге делегировать еткеннен гөрі, сіз әйел болуды біреуге делегировать етіп атсыз. Бұл дұрыс емес. Лучше қызметші немесе нянька алыңыз, зато күйеуіңіз үшін жалғыз әйел болыңыз. Мына жерде бір сұрақ, не сұрақ, а то есть, ну то, что біз больше как против айтып жатырмыз, да? И вот тут как бы такой спрашивают, типа, за дегендей, ну, типа, типа абайдың өзі тоқалдан туған деп айтып жатыр. И? Да, видимо, вот, ну, как-то, типа, за, факторы за дегендей. Факторы за дегендей, это вот, как сказать, вот, мен өз пікірім, да? Көз қарасым, просто қанша елдер тоже көрген, ну, как бы сөйлескенмін. Егер де, я не знаю, просто пример ретінде, просто сондай елдер бар, видите, ну, менің тәжірибемде өткен, с кем я общалась, которые, да, ажырасқан, бала жағасы бар, да, и кеуі жоқ, да, ну, к примеру, который көмектеседі. И некоторые вот так вот выбирают, да, осылай таңдайды, екінші әйел бола салам деп. Да? И как бы и по-своему счастливы дей салуға болады енді, да? Енді өз шешімі болған соң. То есть мына жерде можно так сказать, как бы өз пікірім, да? Ну как бы әйел адам, если она сама как бы окей, главное как бы тут же такой момент, өз-өзін алдамау, да? Если она как бы понимает, окей, мен былай, осылай болам, келістім десе, тогда в принципе проблема жоқ. Ну как бы запрос жоқ, проблема жоқ дегендей. Ну, это как бы мое такое мнение. Көрген ситуацияларға қарап, да, көп әйелдер сөйтіп просто как бы келісет. Вот. Вот. Ой, бай. Что-то у меня тут этот сори. Так что технические, да, технические моменты. Мен сізді түсіндім, Анель. Яғни бір әйел кісі, мысалы, түрлі себептерге байланысты тоқал болуға дайын болатын болса, как бы, и солай тұрып мен бақытты болам деп ойлаватса, неге болмасқа деп айтқыңыз келатыр, болмайды. Болмайды, потому что мынаны қарау керек. Біз қалай мысалға әйелдер 3 баламен, 4 баламен ажырасып, там 40 жасында, 30 жасында, 25 жасында жалғыз қалып қойыватқан болса, тура сол сияқты үйленіп ажырасыпқан еркісер бізге былай жетіп жатыр. Яғни зачем бар болған семьяны бұзып, зачем бар болған бір жерге бір бесплатное приложение ретінде жабысып, қосылып, ешқандай статусқа ие болмай. Пожалуйста, яғни ажырасып жатқан еркістер толып жатыр,
ажырасқан әйел кісілер толып жатыр. И бұлар бір-бірін тауып, бір-бірін тауып, сөйтіп отбасы құралады. Қайтаға алдыңғы отбасы, алдыңғы сәтсіз отбасы тәжірибеден керекті дәрістер шығарып, екінші рет бұлар намного прочнее отбасы құралады. Менің ойымша біз акцентті осыған бұруымыз керек. И тот факт, что бұны даже мен осыдан бір 4-5 жыл бұрын телевидениеден шыққан кезде, сол кезде осы статистиканы опровергать еткен, бір Қазақстанда бір әйел, бір еркекке 7 әйел келеді деп айтады. Это өте ложная статистика. В среднем әйелдер еркектердің туылуы, өсуі, қазір бізде тем более соғыс жоқ. Кешіресіз. Соғыс жоқ, қиын жағдай жоқ, еркектер армияға кетіп жатқан жоқ, өліп кететіндей қайтып келмейтіндей. Поэтому қазіргі примерно 55-45%, яғни даже 60-40% максимум соотношение. Осы тұрғыдан қараған кезде әр әйелге еркек табылады, әр еркекке әйел табылады. Да, это можно этот. Да, осы тұрғыдан өз тенімен үйленетін болса, өз тенімен отбасы құратын болса, бұл намного прочнее болады. И олар бір-бірін намного больше қадірлейді и сыйлап құрметтейді. Да, точно. Мне кажется, шынымен бізде соншалықты қалыптасқан, что еркек аз, да, то есть вот прям кетпеатр. И многие сол үшін осындай вот как будто бы варианттар жоқ сияқты, да, қалыптасқан, да, хотя по факту шынымен өте көп. На жерде вот сұрақ келген, вот то, что сізде алдына сұраған, то, что шешесіне, да, жақсы көре алмады күйеуімнің шешесі. И то, что содан муж шешеме ұнамасаң, көңіліңнен шықпасаң, керек емесін, кете бер, жолың ашық дей береді. Это вот как вообще понять? Тоқалға не қатысы бар, или как? Ну да, типа тоқал алам, то, что ну, это то, что тоқалға емес, енді это, видимо, отношение ене мен әйелдің, да, екеуінің отношениесі ғой, енді получается больше. А тоқал это как причина сияқты, да? А, сен кете, мен басқа әйел алам дейді ма? Да, енеме, мама, ну, как бы, енесі жақтырмаса, типа, мамама ұнамасаң, кете бер, жолың ашық дегендей. Это же как причина здесь получается. Ну, кете берсін. Кете берсін. Сізге кеңес, да, кете беріңіз. Ну, я тоже так считаю, мен де соған келісем. Еркек адам сізді, как это, не оценивает, да, как это? Никогда, никогда не стойте там, где вас не уважают и не ценят. Мен де келесем, да. Потому что, яғни, бұндай отношение, да, еркісі, бүгін кете бер дейді, ертең тастап кетем дейді. Да. Яғни, и чем вы это оттягиваете, чем позднее это случается, тем больнее. Мысалға, там, 20-25 жасында развесесь, уйти, заново найти мужчину, построить семью намного легче, чем 35-40 жасында ажырасып, жалғыз қалып, яғни, тұрмыс құрып, қайта семья құрғаннан гөрі. Поэтому ондай кезде менің ойымша сразу, яғни, айту керек, окей, яғни, мен семен үйлендім. Потому что ешқашан анаммен тіл табыс, ененің көңілінен шық деген условия қоюға болмайды. Ол сіздің анаңызбен үйленген жоқ, ол сізбен үйленді, ол сізге әйел болды. И бұл жерде, егер анасымен әйелдің арасында қарым-қатынас нашар болатын болса, бұл көп жағдайларда еркектің кінәсі. Потому что ортадағы мост – это еркек. И бұл еркек, егер дұрыс мост болмаса, конечно, екі жақтында қарым-қатынас нашар болады. Егер қаласаңыздар, алдағы уақытта бұны более детально, отдельно бір эфир ретінде сөйлесуге болатын нәрселер өте көп. Но тоқалға келетін болса, ол жерде как бы, как сказать, яғни, түсінісе алмай, бывает такое, что түсінісе алмайды, келісе алмайды, ұрыс керіс болады. Мәдени түрде ажырасып, әйел басқа еркекпен, еркек басқа әйелмен үйлене алады. Это нормально. Но біз бұл жерде тоқал туралы айтып жатырмыз. Параллельно 2-3 әйел алып жүру туралы айтып жатырмыз. Это вот, на мой взгляд, проблематично. Давайте я так вот подытожу, да, бір сұрақ соңғы. Это такой бір оқырман сұрақ жазған. И я думаю, это вот соған байланысты. Жүрмейтін еркектер бар ма дейді? Бар. Бар. Жүрмейтін еркектер бар. Жүрмейтін еркектер көп. Бағана айттық қой, яғни, біздің категорияға кірмейтін. Да. Шын. Не слышно, да? Шын мән. Да. Шын мәнінде әйеліне, отбасына адал. Ешқашан бір сәт басқа әйелді ойламайтын еркектер бар. Бұл бүкіл еркектер жүреді деген стереотип. Біздің миымызға
искусственно құйылған нәрсе. Кино арқылы, медиа арқылы, интернет арқылы, анекдот арқылы, до того миымызға құйылып кеткен, что бұны көрген кезде біз таң алмаймыз, ренжімейміз, өкпелемейміз кейбір кезде. А, ладно, ну, еркеттер бәрі жүреді ғой. Даже сонда проблемамен мамана немесе подружкана барса, как успокаивать, ештеңке етпейді, еркек қой жүреді, походит, походит, қайтып келеді дейді мысалы. Нет, это ненормально, то еркек жүрмеу керек. Егер оның фактілер болса, бұлар қоғамда қазір бұндай фактілер өкінішке орай көп, но бұны ешқашан норма ретінде қабылдамай, постоянно бұнымен күресу керек. Яғни. Сіз бұған қарсы болған сайын, сіз бұнымен күрескен сайын, сіз бұған байланысты өзіңіздің реакцияңызды, ұстанымыңызды білдірген сайын, еркісі ондай қадамға бармайтын болады. По крайней мере, баруға батыл жетпейтін болады хотя бы, яғни, егер өзің санасымен түсініп жетпейтін болса. Ал сіз үндемей, я хорошо, конечно, жүреді екен, ладно, жүре берсін десеңіз, ну тогда еркекті ничто не остановит тогда, яғни. Да, согласна. Классно, классно. Маған эфир өте ұнады. Көптеген күшті-күшті ақпаратпен бөлістіңіз. Рахмет сізге. Кішкене уақыт көп, да? Менде этот время нету, не могу проверить. 21:53 сағат қазір. Ох, бір сағат, да? Кешіріңіз, сіздің уақытыңызды алғаным. Жоқ, все нормально. Так очень нормально, да? Бір сағатқа рассчитывать етем өзі Инстаграм. А, ну все, да. Я уже одна проблема. Да, тақырып да шынымен өте қызық, өте өзекті. Пікір бөліскеніңіз үшін сізге рахмет. Эфир сақталады, YouTube-қа да шығарамыз, да? И сізде оқырмандар осы видеоның астына пікір қалдырып, өзіңіздің сұрақтарыңызды мүмкін болашақта да басқаша тоже, да, осы тақырып, осыған жақын тақырыптарды да как-то ашып отырамыз, да? Я, жазыңыздар, хабарласыңыздар. Анер ханым, сізге рахмет. Осындай қызықты сұрақтармен маңызды тақырыптарды көтеріп отырсыздар. Мен үшін де сізбен эфир өткізу қызық болды. Бұйырса, барлық оқырмандарға пайдалы болады деген ниеттемін. Құрметті оқырмандар, аман болыңыздар, ауырмаңыздар. Яғни біздің Instagram, YouTube парақшаларымызға жазылыңыздар. Осы эфирге байланысты ой-пікірлеріңізді, сұрақтарыңызды жазыңыздар, қалдырыңыздар. Алдағы уақытта олар жинақтап, толықтырап тағы да осындай эфирлер бұйырса жасап отырамыз. Сонымен қатар, анаған рұқсат болса, мен бір кішкене хабарландырып жасап жүрсем. Біздің енді осы тоқал алу, отбасы қарым-қатынас, көңілден шығу-шықпау мәселесіне байланысты, құрметті достар, менің өзімнің авторлық отбасы қарым-қатынасқа байланысты 3 айлық курсым бар. Барлықтарыңызды сол 3 айлық курсыма қатысуға шақырамын. Ол жерде біз бір ай бойы жеке тұлға, өзіміздің травмалар, комплекстер, эмоционалды интеллект, өзімізге самооценкамызды көтерілу, сенімділікті арттыру сияқты жеке тұлғаны қарастырамыз. Екінші айда ерлі-зайыптар арасындағы қарым-қатынасты қалыптастырамыз. Үшінші айда бала тәрбиесін, ата-ана мен бала арасындағы қарым-қатынасты қалай болу керек талқылаймыз. Осылай комплексті бір программада 3 ай бойы сіз отбасы мәселесіне толыққанды кіріп, толыққанды сүңгіп, өзіңіздің жеке психологияңызды, отбасы қарым-қатынасыңызды жаңа бір деңгейге, жақсы бір деңгейге шығара алатын мүмкіндігіңіз болады. Бірінші поток қазір оқуды өтіп жатыр, жақсы-жақсы отзывтар алып жатырмыз. Екінші потокты біз март айында бастаймыз, яғни март уже келесі аптада тіркеуді бастаймыз. Соған байланысты алдын ала заявкаларыңызды қалдырсаңыз болады. Сіздерді қазірден тіркей береміз. Муж, жена может бір сабақ алуға дейді? Может. Күйеу мен әйелі барлығы бір сабаққа қатыса алады. Сіз бір аккаунт аласыз, бір видео көресіз. Даже мы хотим, чтобы күйеу мен әйелі бір аккаунт арқылы, бір оплата арқылы екеуі бірге көрсін. Еш проблема емес. Классно. Круто. Рахмет сізге. Жақсы. Все онда. Жарай, сәттілік, қайырлы кеш, аман болыңыздар, ауырмаңыздар. Сау болыңыз.